Алтау ауылдан тұратын Қожатоғай ауылдық округінде 8700-дей тұрғын бар. Ауыл шаруашылығы саласында тасы өрге домалаған мекенде соңғы жылдары судың тапшылығы байқалуда. Мұны шешу үшін тамшылатып суару әдісін жолға қойып жатыр екен. Халықтың әл-ауқатын көтеру сынды жолдаудағы басым бастамалар бойынша басталған жұмыстарды округ әкімі баяндап берді. Оңтүстік өңірдің алтын қазынасы ауыл шаруашылығы. Қожатоғы елді мекені шаруашылықтың шырайын келтіріп отырған ауылдың бірі. Мал өсіріп, оның несібесін егіннен тауып отырғандар бұрынғыдай мол өнім ала алмайды. Себебі сырдың суы тартылған. Қазіргі таңда біздің осы ауылға қарасты 8700 адам саны бар. Алты елді мекен. Жалпы біздің халықтың тыныс-тіршілігі мал шаруашылығымен айналысамыз. Содан 70-80% малда отырады. Сосын егін шаруашылығы. Мына егін шаруашылығының кейінгі жылдары осы 4-5 жылдың көлемінде Сырдарияда су болмауының арқасында егінді сәл халық өте баяулатып кем егіліп жатыр. Өйткені су тіршілігі болмағаннан кейін осы егін болмайды. Оны енді бүкіл облыс бойынша біледі ол жағдайдың бәрін. Эпидемиологиялық індетпен күрес кезінде ескі аурухананы ел болып қайта жөндеуден өткізіп, керекті техникамен жабдықтапты. Осының арқасында ауру айналып өтпесе де, жағдайымыз тұрақты дейді әкім. Халықтың санымен қоса, әлеуметтік санатын анықтайтын санақ науқаны да жоспарға сай жүріп жатыр. Алты елді мекен болады, Қожатоғай округінде соның 4200 Сырдарияда елді мекен болады, тура қаламен бірігіп жапсарласып түскен. Бізде мынау қазіргі вакцинаны біздің халқымыздың мекемеде істейтін жалпы халықтардың, мен сізге айтам, кемінде бір 20%, 30% вакцина алды. Бізде мысалға енді ол 8700-дің ішінде ол жас балдар да бар ғой. Қазір вакцина салдырып жақсы елде кішкене оншамыша тұмау болғандар болды кеше осы бір айдың көлемінде, бірақ ел болғаннан кейін барлығы болып жатыр. Жасыратын ештеңесі жоқ. Қазір халқымыздың, больницамыздың бәрі дайындалған. Былтыр мынау осы халықтың арқасында халықтан бүкіл бір ескі больницамызды ремонттап, аппарат екі аппаратына дейін әкелдіріп, койкілерін 25 койка әкелдіріп, сондай жағдай істеп қойғанбыз. Халық биыл қиналмады одан. Жақсы жаман емес. Вакцинасы пункт біреу бізде. Көбісі арысқа барып салады, қалаға салдырады. Қалаға шақыртады, сонын группа-группа барады, қалаға салдырады, қалаға бармағандар өшеде салады. Осы Қожатоғайда орталық неде больницада салып жатыр. Елді мекенде бір пункт. Мынау енді бізге қарасты, айтып отырмын ғой, алты елді мекен болса, соның жаңағы основной халықтың 4,5 мың халықтай Сырдария елді мекенінде, сол кісілер енді қалаға түбінде, олардан қорқыныш жоқ. Бізге мияқтағы 5 елді мекен, бірін бірімізге жақынбыз. Халық санағының жұмыстарға қазір онлайн түрде тіркеліп жатырмыз. Бүкіл үйдегі кіріп балдар аралап жүр. Әпсенің өзінің сабағын оқып келген ер азаматтар бар. Біздің осы алты адам бердік. Қазір алты адам айналысып жатыр осымен. Жалпы өзіміздің балдарды сонымен онлайн тіркетіп жатырмыз. Онлайн тіркеліп жатыр қазір. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев президентіміз кеше мынау 5 бағытта жолдауда адамның әл-ауқатын көтеру, денсаулыққа байланысты жолдауларды кеше өзіміз тыңдадық, халықты тыңдап сол жолдау бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Құда қаласа енді келешегі еліміз, халқымыз жаман болмайды деген ниетте. Мұндағылардың 40% жұмыспен қамтылған. Сондай ақ өзі кәсіп бастап бірнеше азаматы жұмыспен қамтып жатқандар да бар. Әлеуметтік салада өзгелерден кем емес ауылдың басты мәселесі ағын су. Жұмыс жүргізіп жатыр. Нақты біз мал шаруашылығымен айналысады. Бізде кәсіпкерлер тартып, осы елден өскен түлектер бар. Мынау қалаға неше жылдан бері көшіп қызметте жүрген, болмаса кәсіпкерлер жүрген ер азаматтарды әкеліп, осы жерге ат қорым бас салдырдық. 2 жыл болып қалды қазір, 2 ат қорым болып салдырдық. Әрқайсы өзінің қарысымен мал әкеліп, қазір сондай жұмыстармен айналысып жатырмыз. Одан кейін мынау қазіргі мен биылдық жылға табыр кәсіпкер әкеліп, қазір дождевание жоңышқа ектіріп жатырмыз 100 гектарға. Ол өзіміздің елдің ер азаматтары. Солардың бәрін кішкене әкеліп ұйымдастырып, осы халықтың қазір судың тапшылығына байланысты тамшылашын суару, дождевание сондайды алдырып келіп, кәсіпкерлер сондаймен айналысып жатырмыз. Әйтпесе бізге қарасты 3760 гектар суармал жеріміз бар. Соның бар жоғы 405 гектарын ғана игереміз. Өйткені Сырдарияда су жоқ. Сол үшін өте су болмаған екен, бүгін бұрын екі ісіміз өте керемет еді.
судың тапшылығына байланысты. Қазір сондай метке айланып жатырмыз. Шаруаларымыздың, кәсіпкерлеріміздің бәрі жақсы, құдайға шүкір. Бізде өзін өзін қамтыған ер азаматтарымыз мал шаруашылығы бар. Енді бір 30-40% қамтылған. Жұмыспен қамтылғандар. Өзін өзін қамтығандар, ол біздің мал шаруашылығы мал бағып отқан ер азаматтар. Олар бізде енді қазір мынау осы қожалықтың территориясында бір 200-дің үстінде мал шаруасы бар. Қашар деп айтайын. Орналасқан. Соған әрқайсысы 2 адамнан 3 адамнан жұмыс істеген кезде ол енді жаман емес біздің елім. Газдың бізге қазір Арыс қаласында газға біздің округте жаңағы Сырдария елді мекеніне газ кіріп жатыр. Қалған мынау 5 елді мекенге келер жылға жоспарланып жатыр. Бірінші сметалық құжаттарын дайындауға. Ауыз сумен қамтылғанбыз. Құдайға шүкір, қазір ауыз сумен елді мекендеріміз қамтылды. Уақытылы суымыз кәдімгі Омега қойдырып берген. Секундына 10 литр жіберетін қазір сағанына бір тонна жинайды. Осы Байтоғай елді мекенде, Қожатоғайда, Шөгірліде ауыз суымыз өте жақсы. Халық ауыз судан қамтылды. Бізде бірақ мәселе бар, қазір ағын су. Осы елді мекенде 500-ге жуық отбасы бар. Мынау енді судың сәл тапшылығы болып тұр. Сонда ағын судың да проектісін істетіп, қазір 169 миллионға проектісін істетіп қойдық. Соны игерілмейтін, соны істетіп біздік. Халықтың мида 150 гектар суармалы жер бар. Енді ол Сырдарияның су тартылмайтын жерлер баяғыдан осы неше жыл заманнан соны бүкіл елдің халқы ақылдасып сол жерден проект жасаттық. Ауданда 5 миллион ақша бөлініп проекттің үстінде қазір кеп қойған проектісі. Енді соны жақында осы келер жылдары қолға алып істеп береміз деп жатыр. Ол берсе мынау біздің тыныс тіршілігіміз мынау оңғарлар еді. Қоғамдық жұмыспен қазір 10 шақты адам жұмыс істейді. Көшені, полный көшені күнде аралап тазалап тұрады. Бізге Арыс қаласынан техника берілген бір мотоцикл телешкісі бар. Сонымен мусорға тазалап тұрамыз. Мен ойлаймын, біздің елді мекен ішінде мусорды мен көрген жоқпын. Ауылдағы атқарылып жатқан шаруаларға халықтың көңілі тоқ. Тұрмыстық мәселелерді ушықтырмай, әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға қол ұшын созар билер кеңесі қалыптасқан. Жаһанды тұрақсыздық жайлап, көптеген жаңа сын қатер пайда болып жатқан кезде біз бағдарымызды бекемдеп, болашаққа көзқарасымызды айқындай түсуіміз қажет. Бірлігіміз әр алуандықта деген басты қағидамыз ешқашан өзгермейді. Сондықтан этносаралық қатынастар үйлесімді дамуы Қазақстанның мемлекеттік саясатының басты бағытының бірі болған. Әрдайым солай болып қала береді. Мұнда президент жолдауы жоспарға сай жүріп жатыр. Бірнеше ұлт өкілдері тұрғанымен ешқандай кикілжің орын алмағанын айтқан ауыл биі, мұның бәрі елдің ынтымағының арқасында дейді. Осы орталықтың ішінде 8 көше бар. 8 көшеде 8 көше билерін сайлағанбыз. Ондағы мақсат сол көшелердегі тазалық, тәртіп және де отбасы өте төмен семьялардың тізімін беріп, соларға қарасу, көмектесу, шешілмей жатқан мәселелер болса, ауыл әкіміне келіп, айтып, бірлесіп, соның шешімін табу. Енді басты мақсат елдің бірлігі, ынтымағы. Ынтымақ болса, бірлік бар, тірлік бар дегендей, біз сөз жөнінде жұмыс істеп жатырмыз. Әз біздегі ең проблема мынау үйлерге су әкелу. Мынау енді сол дария қасымызда, бірақ дария көбіне бір қалыпта тұра бермейді. Бірде көтеріледі, бірде түсіп кетеді. Осындай кезде осы суда болмай қалады. Соған бір 265 миллион теңгеге проект жасалған. Енді соған ақша аудару үшін ауданның бюджетінің ақшасы кемет шамасы. Сол облыстық бюджеттен өтініш жасап жатырмыз, хат жолдап жатырмыз. Сол бөлінсе, құдай қаласа, үйгер жерге су келсе өте жақсы болады. 1000 гектардан астам суармалы жер бар. Бірақ судың тапшылығынан оған ештеңке келмей жатырмыз. Толық мал шаруашылық күн өтіп жүрді. Бірақ елдің ынтымағы жақсы, бірлігі жақсы. 10 семьяға әрқайсына бір-бір қаптан ұн, шекер, картошка, пияз. Енді қазір уақытта енді отын түсіріп беріп жатыр. Енді оның 12-сінің бәріне де көмір түсіп бермейміз. Ішінде бір 3-4-і бар өте төмен. Оларға жәнде сіздердің алдарыңызда солардың біз сөйлесіп отырайық. Қазір содан бір тоннадан соның бәріне түсіріп берсек пе деп отырмыз. Енді ол 3-4 тонна түсіріп бермейміз ғой. Енді оны сол бір тоннаның өзі қанша болған жақсы. Сол құдайға жылда бұл соны сөйтіп тұрамыз. Сон кейін мынау спонсор дейлер бар ғой енді. Олар да әжептәуір жәрдем беріп жатыр. Керек болса жаңағыдай бүтін 3 тоннаны бір үйге енді бір 2 үйге 3 тоннадан көмір түсіріп берген спонсорлар бар. Оларға рахметімізді айтып жатырмыз. Енді былай айтқанда жаман емес.
Вообще, халықтың тұрмысы жаман емес. Ауыл бейі болғаннан кейін, бұл жерде отбасы төмен жерлерде мен ерге ынтымас қағамыз. Давай біз солардан алайық. Әкімшіліктен жұмыс болса, мысалы, мектептен жұмыс болса, детсадтан нелер орын болса, ауруханадан жұмыс болса, болса біздегі тізімнен алсын. Бізге кеп жазылады, отбасы мүдеттемен, жұмыс керек, жұмыс тауып бер деп. Біз содан жәнеке әкімен келістік, ауданы әкімеді дайтылдық. Да біз аналар промой школдың директор айтпесем, ауруханының нелері алысамасын, біздегі спискісмен алсын. Бізге кітіріп өтір, бізде өшеректер тұр адамдар. Олды соғылардың бәрі мекемен сөйлестік, олар мақыл деді, оған біз араласпаймыз, жұмыс болса, пожалуйста, сіздердің тізімдегілерді бере беріңіз деп. 20 осы жерде 5-6 ұлттың өкілдері тұрады. Жанда орыстар тұрады, украиндері тұрады, жанда татарлар тұрады, Иран өкілдері тұрады, өзбектер тұрады, тату-тату өмір сүріп жатыр бәрі жақсы. Ешқандай халықтан келіп, основна бір күрделі мәселе бір жалпы болып жатқан жоқ. Мынау отбасы дейміз ғой, енді генерлік табысы, мынау отбасында қанша дүйім болады проблема, ажырасу, соларды мейлінше біз соны қосуға тырысып, сөйлесіп ата анасымен, туысқандарымен қайтып жарастырып жүріп жатырмыз. Енді ол бір келіспеген жағдайда біз ол сотқа береміз, бірақ біз енді бізбен келіспеді дегенде ондай нәрсе жоқ. Қазір осы көшенің өзінде 8 көшенің бейі бар. Біз любой жерінен ызбандайды бізге, біздің көшеде мына бір жағдай болды. Сразу менің телефонымыз байды, мен барам, анау мынаумен үшесковый бар, басқасы бар, кеп әкімшілікті кеп шешеміз көп жеріне. Арайлым Апсағат, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасы.